Алматыда жыл соңына дейін бірыңғай видео мониторинг жүйесінің 50 мың бейнекамерасы қосылады. Бұл қала көшелері мен қоғамдық орындарындағы қауіпсіздік күшейту үшін жасалып отыр. Сонымен қатар жаяу жүргінші жолдары мен аула іші толық шарықтандырылады. Қазір қалада 150 мыңнан аса бейне бақылау камерасы жұмыс істейді. Олар жол жүру ережесінен бастап, ұсақ бұзақылық, ауыр қылмыстардың ашылуына да септігін тигізіп отыр. Камераға түсіп қалудан қорқатын қылмыскерлер аяғын аңдап басады. Қоғамдық тәртіпті қамтамасыз ету тәсілдерінің нәтижесінде қылмыс 10% азайған. Криминогенді ахуалды талдаған кезде міндетті түрде бірнеше факторларға аса назар аударамыз. Мысалы, осы учаскеде жарықтандырылған ба бұл учаске, немесе жарық жетіспей ме екен, жергілікті атқару органдарымен бірлесіп, осындай бірен-саран мәселелерді шешу арқылы криминогендік ахуалды тұрақтандырамыз. Жыл соңына дейін бірыңғай мониторинг жүйесіне қосылатын 50 мың камераның көбі жасанды сана арқылы адамды бет әлпетінен тани алады. Бейнежазбалар 209 жеке және 613 мемлекеттік нысандардан алынады. Тұрғындар болса, бейне бақылау болғанымен кейбір жолдар мен аулалардағы жарықтандыру жұмысы көңілден шықпайтынын айтады. Осы көшенің өзі міне қараңыз, әр жерден 4 жерде ғаламтор магистральді көше, үлкен көше көрді. Ал ана қаланың шет жағына барсаң, жалпы көше жарық жоқ. Кешке үйге қайтар кезде сол стараюсь жүрмеуге күнде жалғыз өзім. Себебі жарық өте төмен, ондай қатты освещать етпейді нені жолдарды. Сондықтан жалғыз өзім жүрмеймін көбінесе. Такси заказ беруге тура келеді. Көшелер мен аулаларды жарықтандыруға жауапты компания жыл басынан бері 27 мың күйген шамды ауыстырыпты. Бұрын жарық болмаған аумақтарға 600 шақырым желі тартқан. Бұл жұмыстар тұрғындардың өтініші бойынша атқарылады екен. Ал көше шамдарын қосумен өшіруге сағаттың ауысуы әсер етпеген. Бір айлық көрсеткіште саналық бойынша 425 сағат жарық шамдар жанған. Биылда сол уақытта көше жарық шамдарды жанып тұр. Бізде на уақытқа байланысты емес, бізге табиғи құбылыстарға байланысты, және күннің батысы мен шығысына қарай біз көше жарық шамдарын жағамыз. Қалада 6 мыңнан аса көше бар. Олардың 70%-ға жуығы жарықтандырылған. Қалған аумақтарға келесі жылдың соңына дейін толықтай бағандар тартылып, шамдар ілінеді. Аршын Кемелжан, Кенжамыраев, 24 кезет, Алматыдан.